ата анаң соғым жіберсе, не үшін комплексовать десіңдер? Қуану керек қой негізі да. Шүкір айтып, ойбай, олар думыраға апармадым, батяма көлік сыйламадым. Әлі іші болсақ жүрім, олар маған ет жіберіп жатыр. Не істейден ет жібермеңдер, адной? Закомплексованный қоғамның құрбаны болып кеткенбіз. Енді бір ата-ананың бір махаббат білдіруіне бір шанс берейік та. Сен инстаграмдағы бір жалған стандарттармен иллюзияға кіргізіп саған цукиyomi, кенжитсуда жүрсің. Сен өзіңді бір жетілмегенмін деп, ол үшін ата-анаңның бір жақсылығын жасап жатқанын көру керек қой olsun. Рахмет айтып, шүкір. Өзіңді өзің құртып жүрсің, білмеймін. Причем тут ет сенің пландарың. Ата-анаң үшін сен жетістігіңнен бұрын, балам жақсы көріп жатырмын, ол білмеймін, тоғы жүр, ішетін тамағы бар деген сияқты нәрселер маңыздырақ. Берсе оларға да ата-ана болуды. Өзіңді жек көріп, бәрін настроениясын құртып сөйт. Оларға да сезіледі, бро, комплекстарын сен. Құма, иллюзиядан шық. Өзің жей бермей. Соғым жеп отырып, Аллаға шүкір де, рахмет де. Сол кезде келет береке. Қабылдағанда, ренжімегенде, қанағаттан, шүкіршіліктен,